Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы юлдашлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз мисапир атаңнан икон деп аталган биздин радио берүүбүздө. Бәлі юлдастар сөйлетіңлаңыз Майыр Бейсейітовтың «Яшау ісі» деген ятлауын. Япрақылар сарғайып, ерді саулай япқанар, тек бірісі теректі ілініп ялғыз қалған. «Яшау ісі» екен деп, оны көріп аядым, бәрі кетіп мен қалсам, не болар деп қайғырдым. Қара ерге бөленсем, атым менім қаларым, ядейімде тапталып, қара ерім басарым. Меннен туған балалар, ана тілді сақларым, менсіз ұлы тоқтамыз кішкей ауыл боларым. Яманларды әрулер түзетер ме екенлер, бір анадан туғанды яшарлар ма екенлер. Ауылдасым, досларым, ісілерін тоқтатпасын, туған өскен жерінде қонақлардай болмасын.
Ali Yoldasar söyletinglanız bizim belgili yazışımız Yusuf Ayubov'tun al baslı deyip atalgan xabarın. Koban emgerençik sularının boyunca yaşatağanlardın neşe bireuleri suda su iyesi al baslı bar deydiler. Onu körgenler de bolıptılar. Menimen yolusqan Musa'nın özü de, men bir kün keşte atlarımdı suğarmağa barğanda su yağada kermek zavodtun turasında iki gözmen al basılı gördüm. Ol sudun teren yerine yalpıldap kömülüp ketti. Eki atım deseniz, kulaqların tıgıp karap, köpke deyim su ışpey tırdılar, dep ant etip karğandı. Сүйтіп су яғада юғы яшайтаған ясы аңшы, ем балықшы, Арсланбек десең маға мұнадай хабар айтты. Кеше судың терен, тынық болып ағатаған ерінде балық сламаға деп көтеш салған едім. Ертесі күн, ертеңікте оны барып қарамаға заманым болмады да. Екінші күн ақсам ауа бергенде, барсам барайым көтешімге етер етпестен бір суға ялп деп атылып кетті. Мен қорққаннан тұрған жерімде қалтырап кеттім. Соң юқ барып қарадым. Көтешім байланған арқанымен бірге сұрылып яғаға келген едім. Ол албасты еді, деп яс қасына иғанларды инандырмаға шалысып хабарладым. Ауылда көп яшаған қарт Ахметтің өзі де мені қызықсындырды. Сен ұлым, аңда көп жүресің, кім біледі? Албасты жолға қалса, оны мылтығымен алтып өлтірме. Ол өлмейік, қайтып оннан тамған қаннан басқа албасты туа берейік. Амал болса оның шашын жұлқып кісеңе саларсың. Ол сенің артыңнан еріп, қайда барсаң сонда барайық. Неттірсең де етейік, дейді ол. Бір күн үйлі ауа аңнан қайтып келе атырып, мені әмір жолықты да. Уа, сен қырда қыдырып аң ізлегенсің. Су яғаға барсаң, онда көп түз бапилерді кеште келіп қонадылар. Өзлері семіз-семіз деді. Сол кешілікте аязлы болса да, тып-тынық еді. Ама юқа қардың үстінен жүргеннің зықыр-зықыр етіліп, ерекке естіледі. Мылтығымды қолымға алып, шаша ағынның қасына етер-етпестен қанатларын тез-тез қағып, сызғыртып, үстімнен түз пәпилер күбі ұшып кетті. Судың бек ағынлы ерлері бұзлаған жоқ еді. Бәпилер айтқанларындай судың яғасына юық болып қондылар. Ай ярық болмаса да, тұтас қар болғаннан себеп, ұзақтағы затлар әру көрінеділер. Баяғы бәпилер тағы да келек боларлар деп, мылтығымға екі уақ бәпи ядыралар салып, ярдың астына мінезленіп отырдым. Менім сол яғымдағы ұзақ болмаған ағын, яне бардай, оқын секінде бұздың үстіне шыққандай болып, қайнай беріп ағатаған едім. Әше қайтып қайнамасын, сосы ер еліншіктің ең терең жері болса. Ярдың астында қояндай пысып көп ұлтырсам да, аз ұлтырсам да ақсам ауып, ясы заман болған еді. Ама бір бәпиде су яғаға қонып көрдімедім. Аяқларым тоңып басланды. Енді біраздан үйге кетпеге керек деп, янтайғандай болдым. Арасы 5-6 дақиқа кетпеді, ағынның шетінде әдемнің басындай қап-қара зат көрінді. Сол сәт тізімге шөңке беріп, мылтығымның шақпаларын тұрғыстым. Көрініс қызықсынуды қозғадым. Ол екі қолыман бұздан сылаған әдемде болып, беліне дейім судан шықты да су яғаға тұра берді. Біреу суға атылып шыға алмай ма екен? Деп отырған жерімде тұрып, соға юырып бараяқтай да болдым. Ама сол сәт тоқтадым. Албасты дейтағанлар сосы екен. Мен яңяғымға қарандым, атып қашпаға да әзірлендім. Қолларым аяқларым қалтырадылар. Екі көзімді қарашықтан айырмай тұраман. Ол десең асықпай судан шыға бере бердім. Судан шықты дегендей ол көсіліп бұздың үстіне яттым. Ойландым да, егер мен бетке кере қалса, атпаға мұрат еттім. Айтқанымдай, ятқан жерінен дөрт аяқларына тұрды, тоқтап бір зат ойлағандай болдым. Соң ақырын-ақырын төмен бетке қарап, дөрт аяғына басып адымладым.
Ağından 10-15 metre тайғанда мен оға қарап, арт-артынан аттым. Атсам атайым ол yığılғандай болды. Соң сүйретіле беріп, келді де ялпылдап баяғы ағынға атылып, боздың астына жоғалдым. Ядраларым тимей болмай-ақ. Ама уақ бәпи ядраларда немәне? Мылтыққа басқа ядра салмаға ол мұрсат бермеді де. Ол зат мені терең ойға қалдырды. Ертесі күн ертең мен сосы ерді қараған заманымда уақ шашпалардың құйылып түскенім, 2-3 ерде аз-маз қан тамғаны да сол кеше көрінген затын сүйретіліп кеткен ызы да көзімге ілінділер. Ондан соң сөлегі ерде неше бір кешелер аңлап ұлтырсам да қайнаған ағыннан бір зат та шықпады. Кені ол затқа көпке дере яным телесіп ердім. Албасы десем де адамдардың айтуына көре ол қысқа аяқлыға ұсап, шашы ұзын, өзі біраз бойлы болмаға керек едім. Сол айдың ішінде кешелер ярық, ама аязлы болдылар. Бір кеше тағы да аңлымаға мұрат етіп, күшлі ядралар кісемге салып, баяғы ерге барып отырдым. Мылтықтың бір янына бәпі ядра, ана бір янына дөрі ядра салған едім. Ағыннан біраз түрлендіріп, төгірегіне төбе-төбе бұзылар қосылған. Бұз үстіндегі қар десең, төгірек-төгірек болып ірген едім. Күнтуардан туып келе атырған тола ай, бұлытлардың арасынан оқын секінде бұзға сәулесін берсе, елтырап та алатаған едім. Тынық, ем ярық кеше болғаннан себеп, сабырланып олтыра бердім. Бәпилер қонатаған ерге оқында қарасам да, екі көзім ағынның ортасында болдым. Көп ұлтырғаннан себеп, ергім басадым. Түтін шүкін келдім. Йоқ-йоқ, енді де біраз даянмаға, албасыман елісіпаға керекпен, деп өзімді өзім сыладым. Бірден төмен бетте, бұздың тура ортасында бір қарашық көрінді. Ол тұрған сайын үйкен бола берді. Адемнің бойындай болды. Соң дөрт аяқлап, шаша ағына қарап елікті. Мылтығымды сол сәт ашып, бәпі ядраның орнына тағы да үйкен ядра салдым. Ол оқында маға үйкен қара баспақтай, әбірерде маштақ түбірдей болып көрінді. Қайнаған ағыныға 20 метр қадер қалған дегенде, артына шоңқайып олтырды да, қысқа-қысқа қоларман басын бетін сыйпағандай болады. Сол сәтлі мылтығым атылдым. Қарашық сүрініп егілді да, тұраяқ болғанда тағы да бір қайта аттым. Ол 5-6 метр бармай созылып ятты. Мен егілғанын қасына асықтым. Ятқан ерінде кеудесі итті күндей, қара түсілі, өзі түкілі, құлақлары кішкей, төгіріклі, аузы, бұрны тісілері итке сайды, ама қасы біраз сарғылт, құйрығы кесерткідікіндей. Аяқлары маштақ, ятқан ерінде ұзынлығы 1 метр қадер, ауырлығы 1 пұт болаяқ еді. Еге, албасы міне сен қайда екенсің, дедім мен. Оны сол сәт үйгі тегаран бір көтеріп әкелдім. Тез оқ хабар ауылға яйылды. Вай, уй, албаслы, албаслы. Әскер су есін сылаған. Вай, уй, вай, уй. Қаралды әдемлерге толдым. Ауылдасылар, ясларға да, қартларға да үйкен серге қалдылар. Мен әкелген заттын төгірегінен айланып, көпке дейім қарап тұрдылар. Ия, бұл албаслы туыл. Ия, албаслы өзін аттыряғым. Ол-ол, я албаслы өзін аттырмас. Ерісудің соңы көрмей едім. Сонда мен бұларға мұның не зат екен, ем албаслы деген көтірі ең, әміні мұнауын көргенлер албаслы деп шалуынары ақында айтпаға амалсыз болдым. Терісін сыдырып, қарағанда аяқларының табаншасы етлі, бармақларының арасында қаздықындай суда юзбеге келіскен юқа терісі бар едім. Түсі кеше қара көрінген үшін күндіз қоңыр, түгі елтырауық бір янына ятысып тұрады. «Міне қараңыз», дедім мен яны бір ауылдасыларға. «Албасы» деп айтатағаныңыз. «Ол выдра, құндызлық тұқымның януары.
Выдра бізге көпке дейін белгісіз зат болған. Ол судың терен жерлерінде балық ашап яшайды. Ұясы ярда, судан жоғары орналасады. Оға су астынан жол салынған, ұяның аузы да судың ішінде. Жиылғандардың сиырсыланып, выдрадың төгірегінен кетпей тұрдылар. Суларда албасты яде су иесі бір заманда да болмаған. Ама сосыз ат бізге су иесі яде албаслы болып көрініп тұрған екен, дедім мен. Жиылғандардың көбісі аңладылар, ама бір кесеклері шекленмейде болмадылар. Ене сүйтіп бір кесек затлар әдемге шайтан жин болып көріне тұрсалар да, оларға расу оныман жолғысу бізді икон еріске әкелмеге болады. Бәлі юлдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз бізім язушымыз Юсуп Аюбовтың албаслы деген хабарын. Yaşavım gerek olsa sana.
Bəli, yoldaşlar, sonuman bizim bugünkü radio beruumuz sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.